Сонмен қызық премияға қош келдіңіздер! Қош келдіңіздер! Әдеттегіде, құрметті достар, жылдың көңілді қорытындысы қызық премия. Бізде әдеттегіде басқа премиялардағы сияқты шоу болмайды. Шоу болмайды. Төмеден акробат түспейді. Андай фонтан, фейерверк жоқ. Дым жоқ. Былайша айтқанда, өзіміздің ақшаға істеп атырық. Түсіндіңіздер ғой. Сондықтан, құрметті достар, бүгінгі біздің кешіміз жай ғана өзіміз отырып шай-шек форматында болмақ. Сондықтан барынша демалып отырайық. Ана проблемалардың, кредиттің барлығын үйде тастаймыз. Жай ғана демаламыз. Галстуктарыңыз болса, босатып отырсаңыздар болады. Түймелеріңізді былай шешіп қойсаңыздар болады. Не обязательно мысалы, мынандай жылтырақ костюм киіп келу мысалы бар ғой. Анау айтқандай бір крупный планды алайын деп атқан жоқ оның үшін. Сондықтан, құрметті достар, барынша дайын болыңыздар. Қызық премияға қош келдіңіздер! Сонымен, достар, бүгінгі біздің кешіміз карантинде өтіп жатыр. Кішкене режим басқа. Қарап отырсаңыздар, енді мәне араларыңыз қатты ашылып кетіпті. Тура Нурбулиннің кеудесі сияқты. Білесі ма, неғың несі кеудесі ашық? Неге? Социалды дистанция ғой. Қош келдіңіз, Нұрболат Абдуллин, тұрып қойсаңыз болады. Кәне, кәне. Тағы кім бар мына жерде, тағы кім бар? Ерке Есмахан. Ерке Есмахан, қошеметтеріңіз. Мінекі, сторисін көрдік, мінекі, Дубайда болады, Турцияға барды, бірақ қырыш, әппақ, тым загар жоқ. Нөл, бұлдырғы стористерін саватырма, бір біле отыру, дейме? Қара, әппақ, мысалы қарашы, Нұржан Керменбаев қайды? Ана. Дубайға бармаса да. Круглосуточный загар, встроенный. Дубайдың официальный лицо сұғып көй көріп көмі жүрі. Дубайдың амбасадора, қошеметтеріңіз. Қазақтың қарабаласы, кім бар тағы? Вау, Қуат Хамитов. Боксы шағырмасаң деге балатын болған өзі бар. Өзі ке балатын өзі бар қоған дей. Бұл негізі сентябр, октябр, ноябр нас болған жүгіт қой. Сабина не бұл? Сабина просто былай ғой. Қарасай, брат. Сабина, мысалы, сторисқа салды. Я люблю его как брата. Любимый мужчина – это мой папа. Деп алдап жүрді. Саған қарағанда Сабина Найман сияқты ғой, брат. Қуатты шапақтарыңыз. Рахмет келгеніңе, брат. Михавая 8 дроп 1 отыр. Шапақтан жас, топ. Әндеріңізді тыңдадық, керемет екен. Жақында сериал шықты. Әндеріңіз керемет екен. Жігіттер, білмеймен де. О, Мейіржан, Мейіржан, қошеметтеріңіз. Айда, о, жәнім, Махоня. Жыртыватыр, жыртыватыр. КВН-ші кет, политик боп кетті. Сен, ед, или чорны, или покрасын мұ? Екі жолын біреуін таңда сен. Сен екі жолы так көтіп, өткенде не болды, а? Бауыржан Байбекін қол ұстасам, жол жүрет. Перевашын қол ұстасам, жол жүрмейді. Шүлт болды ғо. А? Қазір мұнақта номинация Йо, не болып отыр өз? Перуашев не болды, Перуашев? Ренжіген жоқ па? Қалай өлейсің, ренжіген жоқ па? Точно ма? Точно білмейді деп тұрсың ғой? Точно ма? Сен білмейді деп тұрсың ғой, точно? Уверенсің ғой? Уверенсің ғой? Ендіше, құрмет достар, арнайы, Мейіржан үшін. Қарсы алыңыздар, Азат Перуашев! Не болды? Дұр ете қалды ма? Не болды? Қалбаса капчон өп қалды ма? Кішкене отырғаның деп қалды ма? Дегенмен, құрмет достар, Мейіржан мінекі саясатқа жол бастады, қадам бастады. Қошемет, сәттілік тілейміз. Барлықтарыңыз Мейіржанға дауыс берейік. О, Жания Джуринская, Жания. Қасында Хизметов Данияр. Қалай екеу бір-бірін тапты, білмейме. Молодцы, мына, екеу, ана предложение. Дайсе предложение. Турцияға барып, бұл сволыч яқтада, анау мостқа кәдімгідей, андай тақпақ жазған ғой. Өзің шығардың да, сам сочинил, да? Қазір айтып бере аласың ба сол стихті? Ты же сам сочинил. В интернете сказать, қазір уже ашылатын жерлер ашылып атыр десе болды. Бұл неге именно Турциядағы мост?
Алматыда мост таппай қалдым да. Сенің кесіріңнен біздің үйдегі әйелдер айтып отыр ғой, вот, вот как он любит. Қайдан білсін оның подписчигіне болай екенін бері. Иә, молодец, молодец. Молодец, қазір. Қазір негізі Журинская тек қана Масимовқа сәлем береді дейді ғой. Баяғыда лапша ілетін еді, лағман ілетін болған деп. Құтты болсын, біз қуаныштымыз. Қуаныштымыз. Той болған жоқ әлі, иә? Қуат, міне, предложение жасығансы, осылай жасау керек қой. Иә, моста, яқты. О, Райм Артур, Райм Артур. Бәк, красавчик жігіттер. Байқадыңдар ма? Қарапайымдылықтың синонимі ғой. Бұрын қарашы, Райм қандай? Баяғыда дешевый спортивке кетін еді. Қазір қымбат спортивке кетін болған. Артурға қара, баяғыдан міне танымал болған сайын зрениесі нашарлап жатыр ма, очки киетін болған кезі. Көре алмайтын болған ба? Бұл жігіттер қазір өте топ, енді мойындау керек, мойындаймыз ғой, топ үшке кіреді енді. Действительно танымал әртістер, бұларды алдыру қиын. Қазір баяғыда кім бауырым кеп кетесің бе, болды аға қашан қай уақытта деп не ала, қазір не андай райдеры жоскі. Анау мынау гостиницаны таңдамайды, баяғыдай поле чудеске жата сабайды бұлар. Кәдімгідей риксистің аумағында бір андай четкий гостиницалардан бизнес класс деп ше. Иә, бірақ жарайсыңдар, бұл жолы біз үшін пласкартпен келдік, қошеметтеріңіз. Иә, вообще қарапайым бит сразу, братан, сіздер үшін бір ауыз сөздеріңіз, сіздер үшін $3000 келе береміз деп болды. Міне отыр, молодцы. Так, Медет Аманбаев, қошеметтеріңіз. Медет Аманбаев, біле білсеңіздер, Динара Қырықбаеваның продюсері. Біле білсеңіздер, Динара Қырықбаева деген әнші бар. Егер түрін білмесеңіздер, Медеттің сторисінен білесіздер, сол кісі қандай екен түрі. Но дегенмен сәттілік, сәттілік. Дана Кентай. Дана Кентай, да. Дана Уайттың қарындасы. Продюсері Дана Уайт. Біздің Дана Уайт. Айдана Меденова, бәрі жиналып қалып қой, керемет Айдана Меденова. Кешудің бәрі жиналып қалған, қарасай. Серік Ибрагимов па? Кім? Нұрболқан? О, Нұрболқанға әңгіме айтуға болмайды. Жауып қалады передача, керек емес. Тыныштық керек. Иә. Және де мына жерде Сырымбек ағамыз отыр. Қошеметтеріңіз, Йокохама компаниясының өкілі. Біле білсеңіздер, бүгінгі кеш осы компанияның қолдауымен жүріп жатыр. Сондықтан спонсорға қошемет кәні. Иә, қатыра, қатыра. Сондықтан, құрметті достар, қыс келді. Егер дөңгелектеріңізді ауыстырамын десеңіздер, смело Сырымбек ағамызға барып, бартерге ауыстырып алсаңыздар болады деп подставлять етіп жіберемін бе. Қошеметтеріңіз. Дөңгелектері. Дөңгелектері действительно мықты, мықты. Баня жағатындар түсінеді оны. Мен енді машина жоқ адамның әңгімесін айтып отырмын мен. Маратта машина бар, поэтому қысқа дөңгелек дейді. Мен чисто баня жағатын тема. Так, кешью, кешью. Кешью, кешью тобы, кешью тобы. Құдайға шүкір, рекорд. Бір жыл бойы сақталып келе жатыр мына құрам. Қошеметтеріңіз. Ауыс өзгерген жоқ. Екі жыл дейді даже. Екі жыл. Ендеше құрметті достар, әдеттегідей қызық премия деген не? Яғни қызық премия биыл 2020 жылы біздің елде болған қызықтардың көңілді қорытындысы. Яғни хайпқа толы премия. Қандай хайп болды биыл? Енді оның барлығын әнмен жеткізейік. Жұрт айтып жүрген плюспен бізде айта аламыз ғой. Құрметті достар, плюсқа құлақтарыңыз түріп отырыңыздар, назарларыңыз экранда болсын. Біз бастаймыз. Фонограммамен кеттік. Ескертіп қояйық. Көрейік айтып, кім болатынын осы жылдың үздік хайпы. Үйімізден шықпадық жыл 12 ай, өйткен осы жыл. Пандемия, коронавирус, Осы жылы экрандарға Борат шыға келді. Қуат оны ұстасаң, миллион доллар берем деді. Саша Барон Коэн, дұрыстап тыңда, көп сөйлей бермей. Жануарлар үшінде бұл жыл оңай болмады. Теңіздегі тюленді әбден ұрып қорлады. Үйректерді басып, итті қинаған жандарға жол барыстың айтқаны. Жұлдыздарға осы жыл той бизнес өтті. Пысықтары Вайн мен ТикТок түсіріп кетті. Ал кейбір бос жатпай басқа қадамға барды. Карантиннің арқасында... Иә,
Ернар Айдар екінші рет әке атанды. Кенжебек Жанабілов төртінші рет әке атанды. Сәбит Абдықалықов тағы да әке атанды. Үшінші рет әке атандым. Нұрғали Мүсіпжановтың ұлды болғаны рас па? Бұл жыл шынымен өте қиын басталды. 42500 берді, сосын қайтып алды. Бизнес тұрып қалды, думали загнется. Технично жұмыс жалғасты, өйткені... Да. Казахстане все продается! Э! Хай, бұның барлығын хай, бірақ көрмейіңіз ай. Осындай қызық лайф. Өмір ғой, қайтеміз енді. Хай, бұның барлығын хай, шамалаң соғай, қызық премия кай. Қызық премия кай! Қошын әттеріңе бастаймын! Қиын екен, қиын екен фонограмма айтқан, ә? Сөзін жаттамақсың ба, Мен сияқты ұрмайсың ба? Ендеше қошын әттеріңіз қызық премия, біз бастаймыз! Кеттік! Сонымен? Сонымен, достар, алғашқы номинацияны бастайық, е? Қазір, кешіп кегендер ол? Кешіп кегендер, кешіп кегендер. Ұялмай кешіп кегендер. Көрекші қайда отырады екен, көрекші? Көрекші? Давай, давай, давай. Қайда отырады екен, давай. Кім ғой Азия тобында, Ербол ғой, қайда отырасың? Не істейді екен, не істейді екен, тұрылып атыр әні, кәні, кәні. Неге қанайдың қасында қыстырылса болсын? Неге именно сол жаққа кеттің, ол жақ орын жоқ қой? Жоқ, көрейік бәріміз, қайда отырады, қайда отыр? Давай, 1, 2, 3, бетсіз дейміз. 1, 2, 3, Ербол! Рахмет, рахмет. Сонда да келгеніңе рахмет. Қошемет деп қойып. Азия тобы! Е, достар, 2020 жыл оңай болған жоқ. Не болса да махаббатқа бөгет жоқ деп ойлаймын. Көптеген жұптар қосылды, көптеген тойлар болмады десек те болады, білмеймін. Әдейі қосылды ма, әдейі технично той жасамау үшін, биыл үйленіп кетті ма, түсінбей қалды. Бірақ, құрметті достар, осы жылы жұлдызды тойлар, жұлдызды жұптар өте көп болды, е? Сонымен келесі номинация, құрметті достар, жыл жұбы. Жыл жұбы номинациясы! Кімдер екен жыл жұбы номинациясында? Дарикорн және Дархан! Фүк-фүк-фүк еді бүйік күйге деп кетті бұл аяғасына. Жахан және Балжан! До конца? Серьезно, до конца? До конца дней классно. Болсын рекет. Боже, ветерес! Молодец! Әне, Жания мен Даниар! Жания мен Даниар бінекі. Анау, Москва жаңағы. Адам үшін күйдір батқан. Ендіше, құрмет достар, жыл жұбы номинациясының жеңімпазын анықтау үшін біз негіз өзіміздің ағамыз, досымыз шақырған едік, бірақ ол өкінішке орай келе алмай қалды. Сондықтан, дәл қазір видео байланыста қарсы алыңыздар Нұрлан Қоянбаев! Қайырлы кеш, достар, барлықтарыңызға Австралиядан сәлем. Марат, Еркебұлан, қалайсыздар? Кәсімдеріңіз күшті екен. Рахмет. Достар, Марат пен Еркебұлан қай жерде тұрғанын мен білмеймін, өйткені бұл алдын ала түсірілген видео, сондықтан да екі нұсқасын жазып жіберейін. Марат, Еркебұлан, қалайсыздар? Кәсімдеріңіз керемет екен, қызық премия құтты болсын. Рахмет. Сонымен, достар. Так. Енді жыл жұбы номинациясын кім ұтып алады екен? Кім? Мен сіздерге айтамын. Биыл Түркияда мен кино түсірдім. Көптеген эстрада әншілері клип түсірді. Ал Жахан келін түсірді. Құтты болсын. Жахан мен Балжан жыл жұбы. Жыл жұбы номинациясы жеңімпаздар Жахан және Балжан. Қошеметтеріңіз. Қатыра, қатыра. Бір жылы дүйенді жақында. Балжанай, Балжанай, сендегі қарамдалай. Қашық еппен. Сабақтарыңыз. Келіңіздер ортаға. Так, мына жақта тағы Нұрекең айтары бар ау деймін. Да, айтары бар ау деймін. Қанеке, Нұрекең тағы. Жахан, Балжан, бақытты болыңыздар. Барлық жақсылықты тілеймін. Біздің киномыз екі жас қосылуына себепкер болғанына қуаныштымын. Мен ендігі жылы кино түсірейін деп жатырмын, волейбол туралы. Үйленгісі келетіндер болса,
Хабарласыңызда. Залда Қуат Хамитов бар ма? Бар, бар. Залды сәлем. Сонымен Жахан және Балшан, қане қошеметтеріңіз. Көңілгі қайда, көңілгі? Қайда, қайда? Не ойланып тұрсыздар? Әне, әне. Давай, Жахан, Жахан. Жахан, Жахан. Рахмет баршаларыңызға, қайырлы кеш, қымбатты достар, көңіл күйлеріңіз қалай? Қызық премиясына Ерке Ұлан, Марат, сіздерге үлкен рахмет, Алла разы болсын. Шыны керек, осы негізі премия үшін үйленген жоқпыз енді. Бірақ осылай болып қалды енді. Жыл жұбы деген номинация беріп жатыр екенсіздер. Биыл қосылған жаңа Дархан бар, бауырым, мен өзім жақсы араласатын шығым. Сіздерді де құттықтаймын. Жания жолдасыңызбен сізді де. Данияр. Данияр, Данияр. Атын да білмейді байқұсыны. Жоқ, Даниярды да танимын. Құтты болсын, брат. Вообще күшті, шикарно. Ана, мосты сен как раз мен келіп предложение жасайын деп жатқан кезде, а мосты сен бір нәрсе жазып отыр екенсің, в общем. Сосын мен просто так жасай салдым. Так что, құтты болсын сіздерге. Еркебұлан, Мәке, рахмет. Бәрекелді. Рахмет, қошеметтеріңіз. Сонмен той-тойды кім жүргізетін болды? Мына жақта интрига болатырық, сериал болатырық. Мына кісіге әңгіме айтуға қорқып тұрмыз біз негізінде. Кім жүргізеді? Конкретно осы жерде айта аласың. Негізі тойда бұйырса... Қуат, брат, сіз той жүргізбейтін бе едіңіз? Жоқ, ладно. Онда енді амал жоқ, осы халықтың көзінше қызық премияда бұйырса біздің тойды Нұрболған жүргізеді. О! Е! Той шерит десең. Нұрболған өзі бір Оскар алғандай болып отыр ғой, қошеметтеріңіз. Ендеше? Ендеше былай істейік, Балжан, сіз орныңызға отыра берсеңіз, бізде Жаханға бір жеке еркектерский бір әңгіме бар еді. Еркекше әңгіме бар. Еркекше әңгіме. Кен? Кенжейме, бер жіберсен мұнан. Ой, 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 Біраз арыстандарды көрдік қой, өзі, мен бұлай ұстайым деп өзі бүйтіп қалғандар. Каспи сен деп. Каспиді де беріп қой. Арыстаннан кейін сразу Каспи қойып беріп қой. Сразу ма? Біз бір бала пайда болғаннан кейін бердік та былай. Сен уже сразу беріп, молодец. Ендеше, құрметті Жахан, дәл қазір енді біздің сізге шағын сюрпризіміз бар. Дәл қазір сіздің бір жаңа туысқаныңыз сахнаға шықпақ. Новоиспеченный былай жатыр. Былай со стороны кешью туысқаныңыз десек те болады. Ендеше, құрметті достар, қарсы алыңыздар, Жаханның кешью жағынан су жаңа бажасы Айқын ән арнау, қарсы алыңыздар. Түнгі дейін бойдақ болып жүрегін ештеңе білмей бірақ үйленгеннен кейін бажа болып қалдық екеумізде Жахан Балжан екеуіңнің өмірлерін қызықтарға қолы болады кеш күдің қызын алғасың бақ жұлдызың мәңгі жанады Асықпа, айқын асықпа Жаңа ба, жаңын миен ашықпа Сендерге тағы бір бажа бар сен ұмытпа Айқын асықпа Ай, айқын, айқын, бажуха ты мой Жахан, салам алейкум, можешь сюда встать? Сейчас я пообщаюсь Ай, бажуха, бажуха, айқын Ну что так, да я все понимаю, конечно Че, помоложе бажуха нашел, да? Ага. Не, ну я понимаю, конечно, он ростом повыше, накачанее, подписчиков больше. А я че? А я все уже, мне игры, да? Побажухил, побажухил и бросил меня. На то пошла менти с индерным бажаларом, поняли? Запомните, бывший бажух не бывает. Вы вообще знаете, как слово бажа расшифровывается? Балжан, Ахпота, Жолдузда, Алгандар. А это же мы. Поэтому, Жахан, ищите. Айхан, давайте еще им сбрыгаем.
Бажалар сияқты бір ат души бір. Халқтың көңілінен шығатындай бір ат души бір кеф ұйымдастырып жіберейікші. Хорошо. Бажалар, бажалар, біздер бажалар, бізде енді бір байнер бажалар. Бажылға, бажалым, мен бақытты болында. Бақытты болында. Құтты болсын, бажылға, бақытты болында. Бүгіннен бастап трио бажалар. Бажалар триосы, қошеметтеріңіз, Айқан, Дәурен және Жахан, не дейміз енді? Бір сөзбен айтқанда, бақыттарыңыз баянды болсын. Қошеметтеріңіз! Я здесь постою. Давайте, бақыт болдыңдар. Все. Қошеметтеріңіз, Жахан, құтты болсын. Бар жезіне, не болса, шама келгенше Айқынның семьясымен араласайықшы. Дәке, өнерің жақсы бірін, брат. Сен мен брат бол барласайықшы. Бажа, брат. Рахмет сіздерге, үлкен. Рахмет. Рахмет баршаларыңызға. Көңіл-күйлеріңіз көтеріп болсын, құрметті достар. Рахмет. Рахмет. Сол құрметті достар, мінекей. Қолда отырыңыз. Карантиннің кесірінен кішкене адам аздау, сондықтан стадион сияқты отырақ кішкене. Ура! Сонымен келесі номинацияға жол берейік. Енді бұл номинацияны қалай атаймыз? Бұл біздің сүйікті номинация. Осы номинацияның арқасында жалпы жоба пайда болды. Бұл енді негізі плагиат номинациясы. Бұлай жұмсартып айтып көреміз. Қазақ тіліне аударылған шетел әні деп көрді. Ол несін жұмсартатын? Плагиат деп айта берсең кәдімгі. Кавер деп көрдік. Кәдімгі плагиат. Плагиат. Кішкене челлендж деп көрдік. Беті бұлқ өтпей ұрланған плагиат номинациясы болды. Сонда құрмет достар, қарсы алыңыздар. Тоқта. Ұры, ұры! Вор! Вор должен сидеть деген номинация болды. Сондай бір номинация болды. Жұмсартылдың қажет жоқ. Үйті оған плагиат деп біз қайта жұмсартып атырыңыз оны. Мен барынша жұмсартты менді. Көресіздер. Құрмет достар, жыл плагиаты номинациясында. Енді бұда номинанттар көп болған. Қайрат Нұртас пен Мадина Садуақасова. Бекерге қырылдым. Әне. Орлайтын да әнемесер ол. Охо! Құтты болсын ал. Сен де кірдің бауыз шаққа. Өлеңді білсеңіздер бірге айтыңыздар. Өзіне ұқсайтынды қыздан дұрлапты. Охо! Ба, 97 жылғы әндер дұрлап атыр, онда ба. Қате, біз свежиларын алмайсың бөк. Мен сені ешкімге бермеймін, Қазақстан. Сен беймін, ешкімге көнбеймін. Патриоттық әз. Оказывается. Әшін, мемлекет таустыраса қағы. Бұл әнді регулярный болу. Классика, классика. Өй, бұны қап толдың қойта үшінде. Охо, охо, мұна кішкені әнді. Мұна, кімнен алға? Баста, бастараймыз. Айбы, мұна. Кішкене бастараймыздың дүниеден өткен күтпендер ма, дымамады? Кішкене силау керек қой әнді. Сразу аласаған. О, мұна. Тоқта, бұл кімнен алды? Тыңдаңдар, тыңдаңдар, Қуаныш Кеңес. Кімнен алған екен? Кәз. Вообще бұл хит. Мұна ойыншықтан ұрлап жүр ғайналайын. Даже адам емес. Ойыншықтан беріп кеткен ғой. Претензиясы жоқ шығар бұл ойыншықтың.
қошеметтеріңіз. Рахмет, қошеметтеріңіз. Осылай енді, ойыншықтан алып кеткені қалай кетті. Енді квенчіктер тапқыр болады ғой енді. Квенчіктерге болады енді, ол тапқырлық квен ретінде айтуға болады енді. Бірақ ойыншық енді жайсыз болды. Қуаныш келді ме өзі? Қуаныш кеңес. Жоқ па? Өкінішті. Мынадан кейін мен де келмейтін емес. Бұндай. Ойыншық. Действительно, ана жан бітіп сотқа беріп жіберсе, ана ойыншық. Тірі адамдарды қойып уже ойыншықтан ұрлап жатыр да. Бұл номинацияның жеңімпазын анықтау үшін біз әдеттегідей Қазақстан Республикасына еңбек сіңірген плагиатчик деп өзін айтады. Қазақстанның плагиатының королі. Қазақстанның плагиаторлар одағының президенті. Қарсы алыңыздар, Серік Ибрагимов! Серік. Міне, мынау микрофон. Хош келдіңіз. Даш, плюс ба? Плюспен сөз сөйлейін деп ойлаймын. Плюс болмай қалды. Тағы да, істеп тұр. Ассалаумағалейкум, қайырлы кеш! Қызық премияға хош келдіңіздер. Кішкене көңілдірек отырайық, аз біз сонда да айқайлап, бір-бірімізді қолдап отырайық та. Жоқ, бәріміздің бір жыл ішіміз пысып қалды ғой, не істеріміз білмей қалдық қой. Кішкене шапалақ ұрайықшы. Кәні. Иә, айтпесе біз сұрамаған ек басында. Иә, мен айтқан қызық емес прикол болса да жыртылып отырыңыздаршы кәдімгідей. Үлкен рахмет. Маған осындай бір премияны бер деп ұсынып сенім білдіріп жатқандарыңызға жігіттерге үлкен алғысын білдіремін. Шынымен бұл енді жылдан жылға өте. Просто басқа вариант жоқ Қазақстанда. Білемін ғой. Сен алдың жұлып тұрсың сосын. Рахмет. Мойныңа алдың до конца енді. Үлкен рахмет. Онда мен оқиын қазір. Қалтамда бар. Ух ты! Дайындалып келіпті ғой. Дайындалып келдім ғой мен. Жоқ, былтырда біраз әңгіме болды. Айтпақшы, ұмытып баратын. Так. Былтыр залдан біраз адам тұрғыздым ғой мен осы плагиат үшін еңбек еткендер деп. Дұрыс па? Да. Бес алты адамды ұмытып кеттім ғой. Давай. Кетті осы жерде. Солар ренжіді маған шынымен. Давай. Кім? Серік бауырым. Дұрыс емес сенікі деп. Нұрболат Абдуллин ренжісе болам. Нұрболат Абдуллин. Бір шапалақ қой, Нұрболат еңбегі бар ғой. Еңбегі бар. Бұл деген ең бірінші әні, мықты хит болған әні сол түріктің әні ғой. Сен қорқақсың, келе алмайсың. Дұрыс па Нұрболат? Дұрыс болса шапалақ қойсаңыз Нұрболатқа. Иә. Содан кейін Нұрболаттың әні ғана емес. Жоқ, білесің ғой, мұртын не, көкірегін ашық қоятын. Иә, иә. Бұның бәрі плагиат екен ғой. Мұртының өзі плагиат па? Мұртының өзі плагиат. Түрінің өзі плагиат па? Бурақ қой, бурақ түріктің бурағы. Міне, айттым ба? Міне, құтылдым. Одан кейін Ернар Айдар шықты ғой, Ернар Айдар шықты. Ей, сен мен бір ауыз айтқан жоқсың ғой дейді. Так. Қаншама, не ол саған, не плагиат емес, не? Соңғы мен алып шыққан дейді, міне, Ернар Айдар. Көріп тұрсыз ба? Қаншама деп ол ұрланған әндердің санын айтып жатыр. Иә, сол санға анау кіретін ше. Тағы қайсы? Айта бер. Күнім сен сөнбеші, сөнбеші сөне көрмеші. Ол кімнің әні? Өзің айтшы қайықтың әні еді, Әзербайжан ба? Өзі біледі. Әзербайжан деп. Жоқ, шапалақ ұрып қойыңыздар. Әзербайжан. Жігіттер еңбек етіп жатыр. Жоқ, ол ладно ғой. Так. Сөйтіп. Ернар Халилов маған берген дейді. Болды, болды. То есть аты Ернар болса ала береді екен да ол. Жоқ, енді оқиын, мен мынаны айтып. Ойбай, тауып тұрады. Әбжаппар Әлқожа бар ғой бізде ше. Жаман пысық қой, білесіңдер ма? Біз Ернар, Нұрболат бәріміз сөз жаздырамыз ғой қазақша буынға. Ол вообще қиналмайды ол. Сол тілде, сол неде ұрасып алады, бітті ғой. Жоқ, Әбжаппарға арнайы шапалақ болсын шынымен. Ол қиналмайды. Түрікше ма түрікше, өзбекше ма өзбекше, ұра береді ғой бәрі. Үлкен, жоқ, рахмет. Айта бер. Ішің толып қапты ғой сенің. Сенде сәл еңбек бар ғой, аударасың ғой хотя бы. Кім та? Мынау Ханзада, міне жігіттер отыр ғой Ханзада. Мұхтар Ханзада деген жігіт, міне. Так. Ей жаным. Ала шаршама тек шаршама бар ғой, осы сол ғой сол. Соның авторы осы жігіт. Авторы ма? Жалпы қазақша авторы ғой. Ұрлаудың авторы. Қазақша авторы дейтіні бөлек бізде. Ой, авторы деп. Иә, бізде бөлек. Бұл әншілерде жақсы екен. Алады да, мен авторы мен деп жүре береді екен. Жоқ, авторы болды. Қалқы өт, ешкім білмей қалса болды ғой. Содан кейін мен енді постоянно айтам, Рахымжан Жақайым, вот еңбек етіп жатқан сол жігіт. Соған бір қошемет болса, себебі ол Қарақалпақстан мен Қазақстанның арасындағы көпір ғой. Иә. Туысқандық көпір, міне. Молодец. Шынымен айтам.
Қарақалпақстанның Қазақстандағы елшісі. Иә, солай айтсақ та болады енді шынымен де. Бір деген айтайын, сендер жолын күтпейсіңдер. Так, давай. Менің құрдасым, жаңа өздерің аппақ деп атқан жігіт. Түнде бар ғой қоржында плагиаттар. Так, қандай? Кімде ойлайсыңдар? Кімде ойлайсыңдар? Кімде ойлайсыңдар? Кім? Эй, Нұржан Кермен байым. Қош келдің, жаным, ботам, қош келдің. Жайлап-жайлап іс қосыла береді. Бұл негізі гиф сияқты ғой. Иә. Басында түсінбейді де бәрі, сіздің жайлап келе береді. Кеттік. Давай. Оқиын. Сонымен плагиат номинациясында жеңімпаз. Табын етеш. Өткенде айқынан қабылысты тамаған. Сен енді осы плагиатты еңбегің сіңген адамсың ғой. Маған біреу тауып берші тойға деді. Жарайды дедім де іздеп іздеп бір өзбекшіге ана білесің ғой. Аппақ аппақ қыш қайнар тойда ойнайды. Түркістан жігітсің ғой сен. Сөйтсем ол болмайды екен ғой, оны уже Қайрат Нұртас айтып қойды. Прикинь. Айқын аға сәл күтесің, өзім тауып беремін. Енді очередьке тұра бер Айқын. Плагиат номинациясының иегері. Так. Кеудесі ашық. Көкірегі ояу. Көкірегі ояу. Нұрболат Абдуллин. Сара Амангелді. Шапалақтар. Ортаға Нұрболат. Құтты болсын деп себебі құттап отыр ғой. Міне. Микрофон. Сонымен Нұреке осындай марапатты алыпсыз, қандай сезімдесіз? Екінің бірінің қолынан келе бермейтін. Сонда керемет конкуренцияда жұлып шыққандардың бірісіз. Жо, негізі. Ассалаумағалейкум, баршаларыңызға. Құрметті. Қазақ өнеріне еңбек етіп жүргендер, сіздердің мүбәрәк жүздеріңізді көргеніме өте қуаныштымын. Сіздерден жұғысты болсын десе. Иә, менен жұғысты болсын. Енді бірінші әннен емес қой енді ұрлап жатқан. Все, разоблачение кетті. До конца. Негізі бірінші әнді ұрлаған кезде болған бір сезім. Қазір жоқ. Та-та-та-та-та. Қазір сезім жоқ. Та-та-та-та. Вперед, ұра беремін дейсің. Марат, қандай болды сезім, айтып берші. Қандай болды? Ұрламағандар білсін қандай сезім болады. Свет төшіріп қояды десе. Бейт дірілдеді ғой дейді. Қалай дірілдеді? Басса қай жер? Мен алғаш рет ән ұрлағанда. Қолым дірілдеді. Жоқ, по-моему, қолды көрсеткен жоқ ол. Басқа жері дірілдеген сияқты. Жүректі айтамын. Ой, не деген апман қылады? 98 жылғы КВМ болады, давай. Әді бір, қай жерің дірілді? Енді қалай, бұл қиын мұны. Кім, ей, шығаршы таусын. Мұнаған поэзия оқын келеді ғой. Бұл жерде негіз Сара болғаны дұрыс еді негізі. Енді просто Сараның мамасы отыр ғой қошеметтеріңіз. Иә, кстати. Қазыңызды білесіз ба, немен айналысып жүргенін? Жоқ, білесіз ба? Қызыңыз немен айналысып жүрген білесіз ба? Бұл кісі біледі. Екеуі қосылып алып. Өйткені лашын тобынан бастап кеттік қой біз. Оны ішімді айтпаңыз, оны қосқан жоқпын мен. Қос премияға қосқан жоқпын. Бәсе, осы әнді ұсынған кезде бірден айтып кетіп еді Сара. Біздің бәрі. Мен Нұрболат па десем, Сараны құртып жүрген. Келісіп екен ғой. Жоқ, негізі бұл әннің тек қайырмасы ғана ғой. Қалған негізі өзіміздікі. Ана жақта жыртылып жатыр. Отандық өнім қалғаны. Қалғаны сөздері ма? Иә. Бәрі сөзде, музыкасы тек қайырмасы. Жаңа заң шықты ғой, қайырмасын болады деген. Негізі байқамай ұқсап кеткен бәрі сондай ғой. Байқамай ұқсап кеткен. Байқамай ұқсап кеткен. Бірақ десе де енді бұл жобаның аты қызық премия ғой. Негізі мен үшін қызық болып тұр. Рахмет. Жігіттерге, осы продакшнге, және де біздің атамыз. Бабамыз бұйрықтағы ғой, атамыз. Не болды? А? Чоколақ демей кеш бер. Мына былтырғы. Не болды? Мына былтырғы. Былтырғы өзбек. Так, міне, тоқта. Міне микрофон. Мына микрофон,
Салам алейкум. Уалейкум ассалам. Қашанғаша оғайсыздар мына қошқыларға? Өткен еле айтып түгеміз әрі. О, нема деп? Оғла, маңдар қалған. Через паузу гаплешесем? Гаплешесем. Ну, чуми аптон. Енді... Да, мен шынама, мен сен шынама. Нервым чипит етті, нервым. Маңалы чумиды сені. Нервым чықады ма? Качанға сенің де қолы орыстар. О, не то, что нервы, басқа еріңен чықады. Сон мен не әңгіме, не әңгіме? Онды, сіләрді кім ең зоры, ең хитовойлары? О, бізде өзі. Дәрі қолайсын да. Бізде ең хитовойлар, ең хитовой плагиатчиклер бар. Плагиатчиклер ме? Хитовой. Бізде ең хитовой өзіміздің әндерде көріп. Плагиатчик болса болсын, онда мен фирмадан олғаймын. О, оригинал әндерді олғайсын ба? Бұл только оригинал болады. Это жесткий ответка будет уже. Жесткий ответка? Көресі? Болт, давай. Жесткий. Айт қой атаны. Қошеметтеріңіз көрейік. Ендеше, жігіттер құтты болсын, сәке. Келесі жылы обязательно кездесеміз. Список жинап отырыңыз. Сонықта, құрмет достар, Серіктің списігіне түсіп қалмаудың амалын ойластырыңыздар. 2021 жылы. Ал, Нұреке, сізге сәттілік тілейміз. Керемет жақсы әндеріңізбен бізді қуанта беріңіз. Сараға сәлем. Рахмет. Былтырда осындай бір жанжал туған еді. Бірақ байқасаңыздар, плагиат әндерінің көбісі өзбектің әндері екен да, сондықтан өзбек ағайындардың бір ренжитін жөні бар сияқты. Сондықтан дәл қазір мына Өзбекстаннан келген досымыз керісінше біздің қазақтың әндерін ендеше орлайтын болам, өзбекше айтатын болам деп шықты да. Ендеше қарсы алыңыздар, өзбек ағайындарымыздан жесткий ответка. Қарсы алыңыздар. Бұл менің вечеринка, фақат бітті пластинка. 33 қыз менің орымға оқшайды, оларның еш біріге керекмәс резинка. Бұл менің вечеринка. Қарсәкләрні ұрып қаш білән, қатқандай бұлдың тош білән. Көріп сені жүр айлы көздәріңні, кетіп қалды мәрі бош деген. Ел әлгенде сән өзге олам, енді ешіткен менің олам. Әгер сүйгін сені арақ болса, алкоголі жойда мәз күнім. Үнді пиаласы да көк чай, үнге қарамайды ұвай-вай. Менге қарап, номерің айт, номерің айт, номерің айт. Оны пиаласы да көк чай, менге қарамайды ұвай-вай. Менге қарап, номерің айт, номерің айт, номерің айт. Сенің тәвің байда бай, өзі чапқыз бұл қандай. Жонгенам сән ай-ай-ай. Мен явай, сенің тәвәң байда бай, өзінші бұл қыз қандай. Жонгенам сән ай-ай-ай, мендің кеймән мен явай. Сыраман сені шағзада, өзім сән дүниода. Кел болайлық біз бірге, фақат сен, фақат мен бірге. Сыраман сені шағзада, өзім сән дүниода. Fakat ben birga, Енді ма қыламыз, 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 енді ма қыламыз. Мақыламыз, енді мақыламыз, енді мақыламыз. Біз еш қайырға кетмаймыз, біз еш қашан бошамаймыз, бошамаймыз. Хотя бы хайотке озгина файдайны тигіз, файдайны тигіз. Өзбек латиныз, өзбек латиныз, даврада ойнаймыз. Қазақтан қошық, қазақтан қошық. Біз оғыламаймыз, оғыламаймыз, сен қам оғылама. Қазақ, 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 қазақ
қошеметтеріңіз. Бахтиор, қошеметтеріңіз. Бахтиор, узбек латинос, бахтиор, қошеметтеріңіз. Азим, қалай? Жүрек зік-зік ете қалды ма? Бауырымды көріп жаңа, көзге жас толып жа. Флоу жегісі кеп. Енді ше, құрмет достар, дәл қазір... Енді түсіндіңіздер ғой. Мінекей жыл сайын осылай ән ұрланатын болса, осылай шығып тұрамыз деп жігіттер бұл жақтың кезде. Уәде берем, келесі жылда шығады бұл жігіт. Сондықтан нәтиже шығарайық. Құрмет достар, жалғастырайық, сонымен келесі номинация. Келесі номинацияны қалай енді? Қазіргі таң осы жыл бір ерекше жыл болды. Иә, осы жыл енді кешірім жылы десек те болады, 2020 жыл. Сондықтан бұл номинация боп тұрады. Боп тұрат номинациясы. Енді жоғарғы достар, боп тұрат номинациясы. Экранға, анау тұрған экранға назар аударайық. Уважаемые казахстанцы, 20 апреля 2020 года я, Умаров Диюс, нарушил режим ЧП, ну, то есть карантин. Своими действиями я ни в коем случае не хотел призывать каким-то правонарушениям. Я признаю свою вину. Дөнерге той ол. Мен Серік Ибрагимов, Жарылқасын. Карантин кезінде көп адамы үйде жиналып карантиндік режимді бұзған үшін бүкіл елден кешірім сұраймын. Кешіріңіздер, енді қайталанбайды. Біліп отырсыздар. Мынау даже камераға қарауға бет жоқ қой. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Так. Не үшін статус полицейлік керек. Қолды қараса қолды. Карантин ағайын шығып өткенде үлкен кешірім сұраймын. Әрине мен ол жағы қауіпсіздікті сақтауым керек. Сонымен! Құрметті достар, боп тұрат номинациясы. Боп тұрады ғой, е? Боп тұрады, бәрімізде боп тұрады ғой. Боп тұрады ғой. Қателік жасамайтын адамдар жоқ, е? Барлығы. Ендеше, құрметті достар, бұл номинацияны ұсыну үшін сахнаға келесі адамды шақырайық. Ішкі істер қызметкері. Қарсы алыңыздар, осы номинацияға тікелей қатысы бар адамдар, осы номинация пайда болуына себепкер. Мынадың бәтен кезіне әделі номинация ер көріп көш. Жоқ, негізі, тебе надо переобуться. Аняқта Йокохаманың шыны бар. Қалай кетті реклама, сәке? Не дейміз енді? Так. Тост айтайын деп атсыз, ба не атсыз? Біріншіден, ассалауму ғалейкім. Қалайсыздар? Біздер енді ойлана келе, ішкі істер басқармасы болып. Қатты ойланбадыңыздар ау? Аяқ киімге қарағанда, сондай болып тұр ғой, примерно. Өтпей жатыр, айта берсеңізші. Білмеймін, отделениеде жыртсайды әйтеуір. Қысқасы, Ернар Айдар! Қошеметтеріңіз! Боп тұрат номинациясының иегері! Мінекей, керемет Юлиядан гүл. Негізі ананың аяқ киіміне мән бермеппін. Мән бермек қой. Бұлда микрофон тастап кетті, мән бермеген қой. Ие. Сонымен құрмет достар, боп тұрат номинациясының егері Ернар Айдар. Боп тұрады ғой. Кім қателеспейді, е? Кім? Маке Сакевич шапалақтап отыр. Жосқы қателеспей бұрсен басында тұр, е? Ие. Бәріміз қателесеміз, достар. Мына жерде отырған адамдардың ешқайсысы бір сүттен ақ емес, сондықтан өмірде ондай нәрсе боп тұрады. Өмірде қателігіңді басты мойындап, одан нәтиже шығарып, ары қарай өмір сүру керек деп ойлаймыз. Сондықтан, құрмет достар, қателік барлығымызда бар. Мысалы, ЗТБ гастробар түнгі бірге дейін істейді ғой. Қателік бар ғой. Қайраттың алдын айтып қойып бұған кешіш, пожалуйста. Қалиян шегетіндерінді айтпаймын ол жерде. Қателеспейтін адам жоқ, қысқаша айтқанда боп тұрат номинациясының егері Ернар Айдар. Давай, а. Қайдасыз, Ернар? Көрінбейсіз? Марттан бермі жоқ боп кеттіңіз? Образынан шығып, микрофонға бірден айтшы бір адам.
Давай. Марттан бері мына костюмге сразу тіктім дізей. Ассаламу алейкум баршаңызға, құрметті көрермендер баршаңызға. Қызық лайф, қызық премия көрермендеріне ассаламу алейкум. Не істедік енді? Карантинде жаттық. Енді не дейді анау, қойдың құлаған емес, түйенің сүрінгені көрінеді демекші, бір шулатып алдық. Оның барлығы енді көріп те жатсыздар, естіп те жатсыздар. Уақыт өткеннен кейін бәрін көрсетті ғой, болатын нәрсе болды. Кімнің кім екенін де көріп жатсыздар, кімнің не екенін де естіп жатсыздар, барлығын сабырлық жеңеді екен, уақыт барлығы. Енді мен осы жерде осы сәтті пайдаланып, қиын сәтте де, қуанышты сәтте де маған қолдауын көрсеткен жалпы қазақ елінен басым дейіп рахметімді айтамын. Керемет сөздер. Әрине, менің қателігім ол тек қана маған емес, ол өзгелерге де сабақ деп ойлаймын. Себебі мен қуанам, сондай нәрсеге мен нүктесін қойдым ау деп ойлаймын. Жалпы Қазақстан бойынша бір енді болмайтын шығар. Үміттенем соны. Енді барлығын айтарым, мен собаяғы ернарыңмын, ағайының бәрін айтарым. Осы қызық премияның сахнасында сағынып қаппын шыны керек. Біраз болды келмегелі. Енді мен ойлаймын, сіздерді мен сағынған шығарсыздар. Қат сағындық қой, е? Арасында жылап алатыным бар мен сағынып. Қат сағынып. Өзгертпен осы кейпімді мүлде сөнбеген менде еш үміт. Сыртымнан мені өсектейтіндерді де ішімнен жүрем кешіріп. Санамды мәңгі тұрақтайтындар, білмеймін тау кім, төбе кім. Мені ұнататындар, ұнатпайтындар, бәріңді жақсы көрем. Сыйласып, аман есен болайық. Барлығыңызды жақсы көрем. Бәрекелді достар! Ал енді сағынысып кездескенше, кезде ереке, мәке, көрермендердің құрметіне бір ән шырқап берейін. Егер рұқсат берсеңіздер. Әрине рұқсат. Енді өмірде боп тұрады ғой енді барлығымызда. Өмірге бірінші рет келіп отырық қой. Бірінші рет. Өмірге. Бірақ рет келеміз. Мен өз басым бір 5-6 рет келіп отырмын. Сондай бір нем бар өзім, талантым бар. Сол үшін енді өмірде бәрі әдеміміз. Кетіп қалам келе берем, кетіп қалам келе берем. Анаға барам, сен болмай кет дейді. Қабылдамай тұр ажы. Сонымен, дәл қазір құрмет достар, Ернардан керемет ән. Негізі өмірде барлығы кинодағыдай ғой. Өмірде комедиясы да бар, драмасы да бар, фантастикасы да бар. Бастысы өміріміз бір жақсы кино болсын. Ендеше құрмет достар, көптен күткен Ернар Айдардың орындауында кинодағыдай әні. Қошеметтеріңіз, Ернар Айдар! Қошеметті, білсек бірге шырқайық. Кім айтты бейіктер құлатпайды деп, қонған бақ мәңгілік тұрақтайды деп. Кім айтты сүйгенің жылатпайды деп, өмірде бәрі-бәрі мүмкін. Кейде қарағы тастай, кейде жарығай. Thank you.
Рахмет, шабалықтарыңыз. Қошеметтеріңіз боп тұрады номинациясында. Ернар Айдар. Сонымен, құрмет достар, келесі номинацияға көшеміз. Жыл жекпе-жегі. О, жыл жекпе-жегі. Көрейік. Түркістанда тұрған экранға назар аударайық. Шавкат Рахмонов. Шабалықта қой. Шынымен керемет жеңіс болды. Алғашқы UFC-да жекпе-жегі. Балаша. Данияр Елеусинов, Джулиус Индонго. Наша. Геннадий Головкин, Камил Шеремета. Жеде Ермурат Бабин. Не. Кетті, не. Бұл номинацияны табыстайтын Қазақстанға ең танымал жекпе-жек өкілі. Қарсы алыңыздар, біздің досымыз Қуат Хамитов. Қайда барсаң да, Сабина. Қош келдіңіз Қуатқа, қошеметтеріңіз кәні. Ендеше, Қуат, көрдіңіз ғой. Мына бойлардың барлығын көрдіңіз ғой. Соңғысын көрдіңіз ба, қалай техника қалай? Көре алмадыңыз ғой. Көре алмайды біздің қазақтар. Жақынырақ тұрсаңыз болады. Көре алмаса да сөйлей алады біздің қазақтар. Сонымен? Сценарий бойынша көрін дей бердім. Не істеу керек, вообще. Оңбағандар, айтып жүрмейсіңдер ме хотя бы? Короче, встречат етті. И где-то лоу тепті. Сонымен жеңімпаз. Кім? Ассаламу алейкум, құрметті, қалай? Ондай-ондай боп тұрады, мен... Ондай боп тұрады номинациясының жаңа жеңімпазы. Енді естімей қалдым ба кіше. Номинацияның жеңімпазы Елмұрат Бапи. Сонымен ендеше Ермұрат... Светлана, қой отыр. Да. Ермұрат ағамыз келген жоқ, бірақ өзінің жолдауын жіберді. Барлығымыз экранға назар аударайық. Армысыздар қазақ елі, армысыздар кешірек телегі көрермен қауым. Жыл жекпе-жегі деген номинацияны маған беру жөнінде шешім шыққан екен. Әлемі бұл мен күтпеген бір жаңалық болды. Рахмет айтам. Негізі мынау жекпе-жек деген дүние әсіресе саясатта жиі болып тұратын жағдай ғой. Әлеуметтік желіге тараған сол бір видеода мен өзімнің оппонентіме сондай бір өшкендік жағдай болған жоқ менде. Бірақ саясат деген пәле де ол өзі күресіз болмайды. Оның үстінде мынау қоғамдағы ұлттық, мемлекеттік деп айтуға болады. Елдік мүддені сатып кеткен сатқындардың езуін тіліп бұтын айырып жіберу керек. Егер жыл сайын осындай сөйлеп беріп тұратын болсаңыздар, мен ұлттың мұраты үшін, халықтың есіл кеткен есесі үшін әрдайым жыл сайын төбелесіп тұруға дайын. Қарақорлардың да, жемқорлардың да жоғасын беріп тұруға. Қазақ елі жасасын, жаңа жыл құтты болсын, тағы да сіздерге рахмет. Аман сау болыңыз. Қошеметтеріңіз! Ермұрат Бабиев.
Кім? Жаңа көрмей қалдың, күшті-күшті ударлар болды. Наташа, қайда кеттіңдер? Кім? Вот здесь. Кім? Эй, кім? Сен не апшырып атсың? Кет артта. Эй, кет деп отырмын. You should go back. А, бұл просто ағылшынша. Я ожидал бұл түсінетті болып. Сонымен қошеметтеріңіз Ермұрат Бапи ағамыз өзінің премиясын әділ алды ғой. Және де біздің қуатқа да сыйлығымыз бар. Біздің спонсордан мінеке Йокогама шиналары. Қошеметтеріңіз. Міне Йокогама дөңгелектері. Жалпы біздің Қазақстанның медиа саласындағы ең вездеход адам Қуат Хамитовқа қошеметтеріңіз. Қалған үшеуін өзіңіз сатпаласы деген ниеттеміз. Қошеметтеріңіз. Бағдарламаң соңында сізге лично машинаңызға апартысайды, жаңағы англичан жігіт. Қуат Хамитов, қошеметтеріңіз. Рахмет. Орныңызға жайға сөздеріңіз болады. Сахнада біздің сүйікті әншіміз және сүйікті топымыз қарсы алыңыздар. Дана Кентай, Михавая 8, дроп 1. Қарсы алыңыздар. Алыста, а-а-алыста, а-а-алыста,
Рахмет! Ой, сендерге рахмет! Молодцы! Молодцы! Дана, ты вообще такая классная! Да, күшті, сөйтіп айтып бізге жаңа. Сонымен... Чеп, бәрін білесіндер, ма не? Боп тұрат номинациясы. Боп тұрат. You should go back. Дәл қазір сіздердің назарларыңызға үздік клип номинациясы. 2020 жылдың ең үздік клипі. Рай Мотор, Ана. Әніне клип. Ирина Қайрат қызы. Найнти Уан. Әділет Әбіш түсірген клип. Мараттың туысқаны. Айқын және Аргония. Ендеше, құрметті достар, осы жылы YouTube-та ең үздік қаралым жинаған клип. 25 миллион. 25 миллион қаралым. Райым және Артур, Ана! Шырқаған сайын әуенім мен еске алам. Күтіп отыр сапарына мен анам. Оралсыншы аман есен тез балам. Шырқаған сайын әуенім мен еске алам. Күтіп отыр сапарына мен... Әнеге! Жанна және Каринадан сыйлықтар. Ассаламу алейкум. Барлығыңызға үлкен рахмет. Сонымен қандай сезімдесіз? Мына премияны алғандарыңызға жалпы осы жылда үздік атану қалай екен? Нормально. Үйреніп қалған біздің. Жоқ, сіздерден премия алудың өзі бір жақсы нәрсе де. Сіздерге үлкен рахмет. Қандай нәрсе? Жақсы. Нәрсе. Артур, қалай жағдай? Что, Рахмет? Как дела вообще? Как? Все хорошо, все отлично. Ну, расскажи про ощущения. Ощущения, ощущения самые вышкло, как всегда, везде. Великолепно. Бәріне рахмет. Негізі постоянно мынау бір сөз айтады да, Артур самая вышка, дейді да? Көңілге қалай, дейді да. На самом деле вы самая вышка, дейсің. Давай, бидейка, запись жасап алайық, ана анонсқа да. Кеттік. Сен айт, қызық премия құтты болсын, де. Сен на самом деле вы самая вышка, деп айтыңдар. Давай. Кеттік, давай. Микрофонға. Қызық премия құтты болсын. На самом деле вы самая вышка! Давай! Так, вдруг келесі жылы біздің программаға келмей қалады да, анонс жазалайық. Қызық лайф лучший! Қызық лайф жасасын! Да. Қызық лайф лучший, қызық лайф жасасын! И? Давай! Самая вышка! Ой, ой, ой! Бегей, 8 мартқа жазалайық. Кет, давай, 8 март. Қыздар 8 март құтты болсын, сен самая вышка дей беріп. Давай. Қызлар 8 март құтты болсын. И? Самая вышка! Так, 22-ші Наурыз. Наурыз, кеттік, давай. Ұлыстың ұлы күні құтты болсын де, давай. Ұлыстың ұлы күні құтты болсын. И? Самая вышка! Салам алейкум. Ереке, ереке, менің ғани ағамның юбилейі да, юбилейі. 50 жылдық. Ғани аға 50 жыл құтты болсын де, 50 жыл. Ғани аға 50 жыл құтты болсын. Самая вышка! Красава! Әйтпесе жібересің ғой, братан, видео поздравление жазып жүрсің, вообще ответ қайтып. Кімнің несі бар, айтып жіберіңдер, осы жерде неғып жіберейік. Құрметтеріңіз, дегенмен құрмет достар, әрдайым бізді осында керемет хиттерімен қуантады жігіттер. Біздің ел ғана емес, сонымен қатар бүкіл ТМД-нің барлық чарттарында жоғарғы орындар алып жүрген жігіттер біздің қазақтың жігіттері екені қуантады. Сіздерге үлкен рахмет. Бүкіл қазақ елінен қызық лайф бағдарламасынан. Жігіттер, жасай беріңдер. Премия құтты болсын. Михавая жасасын, Диди Рекордс жасасын. Сонымен құрмет достар, осы жылдың рекордсмендері Райм, Артур, Ана. Қарсы алыңыздар. Шырқаған сайын әуенім мен еске алам. Күтіп отыр сапарына мен анам. Оралсыншы аман есен тез балам. Шырқаған сайын әуенім мен еске алам. Күтіп отыр сапарына мен анам. Оралсыншы аман есен тез балам. Кезекі таңыма түл керу керек шақ. Әр қаланы аралау мен өтіп көш шақты.
қазақтарды тешініп Еш нәрсе қалмады азы брат қайғала Келесі Алматы Бізді көрмедің дарман Қуаныш бәрде бақыт сыйлағымыз келеді біз әреге Қолдан келген шүркен ішік әреге Бұның бәрі көресіз бе анасыздың тәрбие Мейлетемін кейде жылатамын әнімен Сіз секілді дәрдіғіп әзірдеймін әнімен Ал сізді кірді тарам үшін көрмедім әлі де Сағынып жүрмін анасы жасайтын әлейбе Енді қалды мама жеттік әнсер жетті қалы Бәрі жақсы ойымда ма жетті мама Құшақтан көріскенші менің әлім Саулығыңды тіледі тек бір алладан Шақаған сайын әуелім мен еске алам Күтіп отыр сапарында мен анам Оралсыншы аман есін біз балам Шақаған сайын әуелім мен еске алам Күтіп отыр сапарында мен анам Оралсыншы аман есін біз балам Ну привет, мамуля, как ты там одна? Я снова вылетаю, а тебе вспоминаю Спи, мама, спи, мама, еще рано Как приземлюсь, отвечу тебе в телеграме 18 лет с тобой, 2 года по городам Я знаю, ты скучаешь, я знаю, любишь мам Твои бессонные ночи теперь у меня Не волнуйся, мама, жизнь бумеранг Всему, что ты учила, я навсегда запомню Быть всегда хорошим, оставаться собой Мама нас слушает, полмира весь СНГ И это все, мама, благодаря тебе Скоро буду дома, встречаю сына, мама Приготовь мои любимые печеньки с чаем Время идет, когда так сильно пролетают Твоя мечта сбылась, я у пьедестала Құтты болсын, тоқтамаңдар, жасай еріндер жігіттер, рахмет. Сонымен достар, жалғастырамыз, қалай ұнап жатыр мұ? Ендеше келесі номинация «Жыл меценаты» деп аталады. Бұл жылы енді қиындық болды, мойындау керек қой. Біраз адам қиналды, бірақ дегенмен қазақстандықтар не болса да, қалай болса да, әйтеуір осындай қиын қыстау сәтте бір-біріне қол ұшын беріп жатты, бір-біріне қолдау көрсетіп, көмектесіп, мейірімділік білдіріп жатты. Сондықтан, құрметті достар, келесі біздің номинация дәл осыған арналған «Жыл мецената». Экранға назар аударайық. Трогательный ролик вызвал шквал положительных эмоций у казахстанцев. Некоторые даже не смогли сдержать слез. Своими чувствами они поделились в комментариях. Шапалақ тұрып қояқшы. Молодец. Бүгін менің туған күнім. Мынаны мен туған күнімде ашам дегенмін. Бүгін аштым. Бірақ біздің елімізде тыныс жетпей ауырып жатқан адамдар көп екен. Сол үшін мынаны аппарат алуға жіберем. Меценат. О! Ғафуржан Сейімбаев. Басқа командаға гол сыйлаған меценат. Жыл меценаты. Сонымен, құрметті достар, жыл меценаты номинациясының жеңімпазын анықтау үшін сахнаға еліміздегі ең танымал бизнесмен меценаттардың бірі осы пандемия кезінде ол да елге біраз өзінің көмегін көрсетті. Сонымен, қарсы алыңыздар, Қайрат Құдайберген! О!
Молодец. Хош келдіңіз, қайреке, қалай, көңіл күйіңіз қалай? Көңіл күй тамаша, қызық премиясы ең күшті премия. Бұл номинациядағы ең, мен ойынша, жеңімпазға лайық адам. Бұл ролікті барықтаныңыз көрдіңіздер. Нағыз қазақи тәрбие берген атанасына мыңда бір рахмет. Ақтау қаласынан Сабина деген қызға. Осы номинация бұйырған. Сабина, қайдасыз, Сабина! О, келе жатыр! Мінекей, Сабина бүгін арамызда. Қошемет, кәні, кәні, кәні! Сәлем, Сабина, қалайсыз? Жақсы. Қай қаладан келдіңіз? Ақтау. Ақтаудан. Нешінші класс оқисыз? Үшінші. Аха, неге ақшаны бердіңіз анаға? Ол өзіне тамақ алсы деп тамақ берді. Ал ол ақша қайдан өзіңізде? Маған мамам берді. Мамаң берді, не үшін берді? Асханадан тамақты алсым деді. Мүмкін болашақта бізге спонсор боласың? Бізге көп ақша керек. Спонсор боласың ба? Спонсор боласың ба бізге? Кімге көмектесесің? Маған ше, маған спонсор боласың ба? Қайратқа ше, қайратқа. Ертең сенде миллион, миллиард доллар болса, оны кімге бересің? Маған. Артында тұрған маған. Оған нормальный. Үйе жоқ. Адамдарға. Үйе жоқ. Точно маған қой бұл. Сабина, қошеметтеріңіз кәні. Қайреке. Мұна гүл саған. Мұна қызық премияның номинат, сыйлығы саған. Микрофонды бере сал. Мүмкін меценат ағасы, меценат қарындасына бір тілегі бар шығар. Менің ойымша, Сабина барлықтарымызға бізге үлгі, жүрегі ашық. Сол себептен, Сабина, сен осы премияға нағыз лайықты адамсың. Рахмет саған. Асықпа, асықпа. Сабина, Сабина, асықпа. Біздің ұжымның артынан осы мінекей сіздің керемет бір әрекетіңіз үшін шағын сыйлығымыз бар, ақшалай сыйлығымыз. Долша. Мамаңызға бересіз, өзіңізге не алас? Қанша айтсаш, қанша ақша бердің, сонда айтады ғой, өзі не алады ген. Айтайын ба, айтпай қойын ба? Енді айту керек шығар енді. Соңғы ақшамызды сығып-сығып жинады ғой. 500 мың тенге. Аз да болса. В общем, гүл мамаңа, сыйлық папаңа 500 мың тенге саған. Сабина, саған мынандай лайфхак. Егер қазір үйге барғаннан кейін папаң мен мамаң бұл ақшаны бізге бер, біз саған күшті ойыншық аламыз десе, сен бе? 10 мың тенгелік бір ойыншық береді де, 490 мың тенге қылдай қып екеуге бөліп алады. Одан да алда көшедегі бір кісіге бере сал. Примерно ол кісі көк шалбарда, ақ кроссовкіде, розовый галстукпен алдыңнан пық етіп шыға салады. Сабина! Сабина, рахмет. Бағырымызға үлгі. Қазір сеніңіз болады. Қошеметпен шығам салай, құрмет достар. Қайрат Құдайберген. Нағыз үлгі боларлықтай тұлға. Құрмет достар, дәл қазір мінекей Сабина атты кішкентай қарындасымыз ерке қызымыздың құрметіне ерке әпкесі ән орындайды. Құрмет достар, қарсы алыңыздар! Ең жас меценаттың құрметіне Ерке Есмахан! Сағынасың сен мені сүйесің, еркелетесің. Көңілімді аулайсың кешімді, көргеметесің. Қадыріме сен менің басқадан ерте жетесің. Өмір теңіз толқыса жанымды желкенетесің.
еркелей берем, еркелей берем. Құшағыңа бір қысып сен мені жалғысым десе, еркелей берем, еркелей берем. Еркелетіп құшақтап сен мені тағдырым десе. Қуаныш пен шаттыққа толтырып әрбір күнімді, махаббат пен сезіммен сыйлайтын алдым бөлімді. Баяны бар бақытқа бөледім жаным сен мені. Ал мен болсам бір саған арнадым бар ғұмырымды. Сен мені тағдырым басқа кеймен отырады қой, беретіне гүл болып отырады ғой. Сондайым бар енді. Кішкене. Қандай бар? Сәлпәл. Сәлпәл не? Фокс мокс. Мокс. Фокс мокс. Обычно покс еді ғой. Мокс мақпаған. Фокс мокс Дубайда, фокс мокс Турцияда, фокс мокс Азиямен. Сонымен, құрметті достар, Ерке Есмахан. Мінекей біздің премияның, қызық премияның, менің ойымша бір талисмандарының бірі. Осы премия басталғалы бері бізбен бірге. Постоянно бірге. Иә, сондықтан... Сендер маған премия берейін деп жатсыңдар ма? Иә. Мен бұл дым істеген жоқпын ғой. Дым істемесең де премия аласың сен. Қалай ол? Алдын ала келісіп алған жоқпыз ба? Мен білмеген сияқты болып. Білесің ғой, алатын. Премия бересіңдер ма деп тұр ма? Сөйтіп. Бұдан былай, былай шештік. Жыл бойы ешқандай қит шығармасаң да болады. Просто келесің, біз саған бере саламыз премия. Болды, солай шештік. Болды, иә. Сен қызық премия бағдарламасының талисманысың. Болды ма? Рахмет. Жыл сайын просто так келемін де, аламын да кетемін. Жыл сайын просто авансым. Отырасың. Бір нәрсе істесең, үстінен премия қосып отыра береміз. Иә. Ақшалай ма? Ой, ойна айтам. Ендеше, достар, енді дегенмен бил дым істемедің деп тұрсың ғой, бірақ біріншіден біздің бағдарламаның талисманы Ерке. Иә. Екіншіден Еркенің бұл жылы бір рекорды бар. Так. Қазіргі таңда Ерке эстрада әншілерінің ішінде Инстаграмда ең көп оқырманы бар әртіс. Қошеметтеріңіз. Иә. Қанша, қанша, саны қанша? 5 миллион 600 мың 72 ма сондай? Уже 74. Ар жағында майда пачақтарын санап жатқан жоқ па? Статистика айтатын болсақ деп. О, давай, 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 статистика. Кім білет? Йокохама саған ана дөңгелектерді реклама жасап деп ұсынатын бе? Статистиканы айта бер.
статистикам жақсы болып тұр Дубайдан кейін. А, Дубайдан кейін бе? Иә. Ол да рекорд, иә? Конечно, әрине. Рекорд, ну енді таптық қой рекорд. Әйтеу беретін бірдеме себеп па? Сонда, құрметті достар, Ерке Есмахан осы жылдың рекордсмені. Ең ауқымды аудиториясы бар әртіс. Қошеметтеріңіз. Рахмет. Мына керемет гүл, мына керемет премия сізге. Сонымен. Сонымен, әріптестерім, осы жердегі барлық достар, биыл сіздермен осы қызық премияда жүздесіп, кездескеніме өте қуаныштымын. Барлығымызға да оңай жыл болған жоқ, бірақтан да осы жылды осындай көтеріңкі көңіл күйде және бірге осы сахнада, осы залда осы жылды шығарып салып жатқанымызға мен өте қуаныштымын. Мен сіздер жақсы көрем. Әсіресе Марат пен Ерке Бұланды осы қызық премия ұжымын, өйткені маған осындай статуэтканы биыл енді бір мақтанышпен емес, бірақ әйтеуір мені жаңағы не дедіңдер? Талисман. Талисман. Талисманы деп әйтеуір менің маған осы статуэтканы тапсырып жатқандарыңызға көп-көп рахмет. Бұйыртса, келесі жылы көптеген үлкен жобалар, әндер, бейнебаяндар күтіңіздер. Күтеміз, келесі жылы ең үздік клип, ең үздік ән номинациясында жеңімпаз болуыңызға тілектеспіз. Бұйыртса. Ерке Есмахан! Көргенме қуаныштымын. Кездескенше, жігіттер. Рахмет, рахмет, Ерке. Келесі номинация «Жыл фразасы». «Жыл фразасы» экранға назар аударайық. По нашему прогнозу, где-то вот с 11-16 у нас должен быть все же наконец-то вот, появиться коронавирус в стране. Казахстане все продается. Помните одну фразу. Все будет, но не сразу. Ай! Оған мен мәнде бермеппін шыны керек, оған да қатты мән бермедім. Себеп сол кезде мәнде бермеппін ол машина. Мен оған да мән бермеппін шыны керек. Айтылған ба? Оған да мән бермеппін. Мысалы бір қатты мән берген де жоқпын, соған да бір 100% мән бере қоймадым, қойдым деп айта алмаймын. Ернар, сен аңқаусың ба? Мен оған да мән бермедім. Боп тұрады, достар. Қошеметтеріңіз. Және де осы номинацияның жеңімпазын анықтау үшін сахнаға тағы бір осы жылдың бір интернеттің меміне айналып кеткен персонаж шақырғымыз келіп отыр. Қарсы алыңыздар, Дарикорн! Мә. Ассалам алейкум, родной. Қажет. Қош келдіңіз. Сау, рахмет. Айта бер. Дарикорн кеше ғана тұрмыс құрды, е? Кешеден ар күні. Ар күні. Камера еді. Ақ келін боп аттадың. Қалай кәдімгідей той жасадыңдар ма сонда? Той жасадық, көрмей жатсыздар ма? Көріп жатырмыз. Көрдік, шақырғандарыңа рахмет. Той менікі емес қой, менікі осы шақырушы едім, ол күйеуімдікі ғой. Дархан, не шақырмайсың? Ана музыкам қояйықшы, додонт деген, давай тағы айтыңыз. Додонт? Давай, давай. Дархан, неге шақырмадың? Дұрыс па? Бұл сондай өзіне сценарий жазып, өзі бір айтып, кетіп қой. Өзім бір әлемім бар. Сонымен? О, свежі анекдоттар бар ма? Ой, қоймайсыздар анекдот деп. Ладно, если так настаиваете. Өте қақты. Айта берем ба? Енді бір күні бір жылан болған ғой.
осылай үйленейін деп атады, уже сондай шуткалар кетіп отыр енді. Үйленейін деп атады да былай свадьбасына жүгіріп бара жатады, жүгіріп бара жатады. Сосын алдынан арыстан шығады. Сосын айтады: «Ей, сен ирелендемей нормально тік жүрсейші, немене сен свадьбаға бара жатқан жоқсың ба?» дейді. Сосын ана жылан тұрады: «Сен емес мені түзу жолға үйрететін ол менің әйелім» дейді. Жұп болсын, жұп болсын. Жұп болсын, давай. Балық туралы білесіңдер ма, екі балық туралы? Жоқ, давай айтшы. Осы жылы бір балық туралы іштен естімедік, давай. Жоқ, ішпеген балықтар ғой. Ішпеген балық, тем более. Иә. Былай екі ішпеген балық жарыс бара жатады ғой судың ішінде. Кім бірінші озат деп. Содан кейін бір балық тұрады: «Ей, тоқтай тұршы, тоқташы, мен шөлдеп қалдым, су ішіп алайын» дейді. Жарайсың, тағы үшіншісі бар ма? Бар, бұрқ болады ма, давай. Күйеуімді отыр екен, ұмытып кете беремін деймін. Жоқ, ана той не болды? Той, той. Тойда, ана видеоны қосып жібересіш? Ойбай, не? Ата қараңыз, келіңізден бір фокус камера кетті. Аға, жаңа су жаңа түскен келін. Бұл негіз Дарик орнынан жаңа сәлем салу. Бұл кісі кім? Қайнатаңыз бола ма? Аха. Қайнатаң не деген прогрессивный? Басында түсінбей қалды, но ойбай немене келін деп сосын үйрен алып тәуба. Молодец күн ғой, молодец. Ничего, дегенмен құрметті достар, не болса да Дарик орны осындай қарапайымдылығы, ақ жарқындылығы. Менде новый фокус бар. О, давай, давай. Фокусқа ауыстың ба, давай кеттік. Так, оп. Фокус. На камераға көрсетейін бе? Давай, давай. Любой қалаған. Так. Давайте барлығымыз бүйтіп, бүйтіп ашқан кезде, достар, вау дейміз залмен, давай, кеттік. Сүйте салындар. Давай, давай. Айтпайым. Сонымен. Жатан алып жер ескейміз. Ладно, яд болады, яд болады. Мам, пап, я вас люблю. Просто шапалық такой ашқын это сағы. Кайф. Ал, фраза года номинациясын жеңімпазы ол... Все будет, но не сразу. А ты не тут? Бахдавле! Уағалейкум ассалям. Бағдаулет олма қыз ба дегеніз? А, мына ма? Ал, Бағдаулет, қалай, көңіл күй қалай? Ассаламу алейкумдер, көңіл күй өте тамаша. Осы жылдың ең үздік фразасы, номинациясын жеңіп алғаныма қуаныштымын. Сіздерге де рахмет, 6 секунд жүгіргенімді 55 керіп, осындай номинация беріп атқаныңызға. Не беріп атқаныңызға? Номинация. Баршаңызға рахмет, жұғысты болсын сіздерге де. Бұл номинацияға жеткен де арманды, жетпеген де арманды. Әне. Жалпы, осы жыл осы фразамен басталды да, «Все будет, но не сразу». Тура солай болды да? Иә. Дым болатқан жоқ. Дым болатқан жоқ да, не сразу, күтіп отырмыз. Давай, жаңа жылға бір жаңа фраза. «Все будет, но сразу». Ажи, не дегенде апты сай салғап тұру болды. Молодец. Жарайсың, ендеше құрметті достар, біздің шағын сюрпризіміз бар. Yeah. Дарикорн 2020 жылдың ең үздік анекдотчигі. Қош емес. Қанеке, мына премия сізге. Сонымен қандай сезімдесіз? Осы премияны алғаныма өте қуаныштымын. Анекдотчик деген премия бірінші рет қоясыздер де.
Бірінші рет, сен үшін. Бүгіл әлемде, по-моему, даже. Да? Енді мен әлем бойынша бірінші Ана, Gucci flip-flop бар ма? Бар ма, Gucci flip-flop? Ладно, уже шаршыған шырстыр сіздер, я менен қаз кетем. Вот. Шаршадыңдар ма? Мен бірінші рет осындай статуэтка, премия вообще алып жатырмын өмірімде. Шын, сіздер тоже... Сіздер тоже менің өмірімде бірінші рет маған статуэтка берген жансыздар. Рахмет. Сені өміріңде бірінші рет статуэтка берген жандар, өміріңде бірінші рет интервьюға шақырған жандар. Я души, сіздер болмасаңыздар, мен де болмашын. Вау! Қошеметтеріңіз Дарикон! Рахмет. Ендеше... Бір, би! Қасалыңыздар, Серік Ибрагимов! Рахмет, Бағдаулет, Дарикон, сіздерге рахмет. Орындарыңызға қазығыңыздар, Серік Ибрагимов! Залды билетчер, молодец. Сонымен құрметті достар, тағы да айта кететін нәрсе, биыл біздің ұжым үшін, қызық лайф ұжым үшін өте керемет бір жаңалық орын алды. Біздің YouTube-тағы арнамыз
миллион жазылушыға толды, құрмет достар. Бұл біз үшін үлкен жетістік, сондықтан құрмет көрермендер, сіздерге үлкен рахмет. Ақырындап 10 миллионға жетейік. Және де осы YouTube компаниясының жалпы әлем бойынша алтын кнопка беру дейтін үрдісі бар екен. Үрдісі, дәстүрі бар. Соны дәл қазір осы сахнада қабылдасақ деген ниет бар. Қалай қарайсыздар? Ендеше, құрметті достар, сахнада Қазақстандағы YouTube Genesis компаниясының өкілі Самсон Безмятежный. Қолдырыл деп жатыр мынаны көр. Сіз так мында да тұрыңыз. Қайырлы кеш. Дарекордың сестренкісі ма? Қайырлы кеш. Халимдай мен мырзалар. YouTube платформасының атынан бұл алтын батырманы Марат Аялғазиннің табына марапаттамыз. Және табыстаймыз. Құттықтаймыз. Рахмет, рахмет. Сою құрмет достар, леги. Барлығы арқаңызда. Маған диплом әшейін, давай. Сүретке түсіріп алсаңыздар болады. Рахмет достар, рахмет көрермендер. Қызықлай жасасын. Рахмет, мандай болады екен ғой. Так, а мына жақта не деп жазылған? Бұл алғыс хат. Благодарственное письмо от YouTube. На самом деле, Марат Аралгазин первый шоумен в Казахстане, который заслужил эту кнопку. До этого золотую кнопку, а их уже целых 20 штук в Казахстане, получали телеканалы. А вот первый человек, шоумен, звезда, Марат Аралгазин! Бұның этот денежный премия с вармеген? Жоқ, ақша жоқ. Осынанда. Рахмет, достар, рахмет. Бұл біздің ұжымның женісі, ұжымның табысы. Сіздерге үлкен рахмет, көрермендерге үлкен рахмет, ұжымға үлкен рахмет. Бұл біздің женіс. Рахмет, бізге құтты болсын. Рахмет, достар, каналымызға қосылыңыздар. Комментария жазындар, лайк, колокольчикті басуды ұмытпаңыздар. Фук-фук-фук-фук-фук. Көрер қазақ көп болсын. Фук-фук-фук-фук. Все. Спасибо вам огромное. Сіздерге рахмет. Орындарыңызға жайғасып. Спасибо огромное. YouTube-тағы жігіттерге сәлем айтыңыздар. Самсон. Сол құрмет достар, алтын кнопка құтты болсын. Рахмет. Рахмет. Бұл біздің ортақ жеңісіміз. Каналға қосылыңыздар. Комментарий, лайк жазыңыздар. Және де фук-фук етіп қосыла беріңіздер. 10 миллион болайық. Қазақ лайф. Қазақ премия. Ал, құрметті достар, ендеше келесі номинацияға көшейік. Ең үздік аудио SMS, немесе аудио жазба. Ең үздік аудио жазба номинациясы. Кеттік. Апа, кеш жарық, бүгін біз қонақ күтіп едік та, сол бір стол мен бір стол теңдесе алмай қалып та, астына мен кітаптарымды қойып еді, сол кітаптардың ішінде дәптерлерім қалып кетті, қазір қонақтар келіп еді. Сол алмай жүрмін, сол үшін мен үй жұмысын ертең таңертең жіберетін шығармын. Чөпке атмаска бар ма? Бір 80 мыңға расына рас шығатындар бар ма? Кредит тілеу керек бүгін. Я түсінбеймін ондай нәрсе. Просто бір күні келді, большевик не білесіз деді. Әйгерім, қиындамаса өткен жол арт жағында отырдық. Сәл ортасына таман отырайықшы. Менің қатар жігіттердің бәрі ортасына отырып, маған бір етіп қашымды. Арт жағында емес. Біз ұжы аға бұл. Сәтін өлдірген кейді ма жүр. Қан алдына таман, бері бәрі жүрс келіп тұрса құрса. Алтынбек Тәшімбетов қошеметтеріңіз. Біраз ойланғамыз ғой, кім алады деп. Сөйтіп, мына SMS кеп тұр. Қайттан қойы жүрш бұл жолысты. Біздің координаторға жаз жіберген... Айгерім, қиын болмаса өткен жол арт жағында отырдық. Сәл
ортасына таман отырайықшы, өйткені мен ортасында отырсын. Ортасында отырып, арт жағынан берді. Біз уже аға буын. Сахнада жүргенге 20 жыл. Сен алдына таман бере беріңіз керек тұрсақ болса. Ендеше құрметті достар, бұл номинацияның жеңімпазы аға буын өкілі 20 жыл сахнада жүрген Алтынбек Тәжішев. Қайырлы кеш. Неге гримера барат етіп жатыр десем, бірденке тауыпсыңдар. Өзің тауып беріп жатсың ба? Барлығы өзіңіздің еңбегіңіз, алтаке. Өзіңіз SMS жаз, өзіңіз жеңімпаз атанып жатсыз. Рас, өткен жылы да жерде отырғанбыз. Әне буындармен. Енді аға буын болғаннан кейін ортаға келеді. Биыл нормаль ма? Нормаль ма екен орын? Келесі жылы екінші рет қауыстырамыз сізге. SMS жаздырсаң болды. Қалай, ұнады ма осы номинация? Керемет сезім, администраторға рахмет. Не айтасың, премия құтты болсын дейміз ғой, болды, рахмет. Бұдан кейін SMS-ті текстпен жазамын деші. Негіз құрмет достар, бұл қызық премия. Мінекей Алтынбек біздің досымыз, құрдасымыз, осылай әзілдесетін сәттеріміз болады. Сондықтан осы премияны бұл жолы Алтынбекке беруді ұйғардық. Өйткені ана алдындағылары келе алмады. Жайтам, қошеметтеріңіз Алтынбек Тәшімбетов. Осында керемет бір әзілге арқау болды SMS-і. Рахмет, Алтынбек. Қошемет деп қоя, құрмет достар. Рахмет. Ендеше 2020 жылдың хиті. Қарсаңыздар сахнада барлығымыздың құлақ қабымызда жүрген репитте тұрған әндердің бірі Алия Садраддин. Қарсаңыздар! Я люблю тебя, Алия, в этой игре только ты. Thank you.
Рахмет. Құрметті достар, үздік челлендж номинациясы. Экранға. XO challenge. TikTok тағы challenge. China, Africa, Mongolia. Didi Records. Assalamu alaikum. Миконың орындауындағы керемет ән. Бүгінде праймериз, яғни партияшілік сайлауға қатысушы үміткер боламын. В этом году я приняла решение участвовать во внутрипартийном праймериз. Мен праймеризге қатысамын. Я иду на праймериз. Рахмет. Соңғысы мощный челлендж екен. Челлендж болды ғой шын мен. Бәрі қатысып кетті ғой, ә? Бәрі. Ашып қалсаң әйтеуір бәрі мен праймеризге қатысам, мен праймеризге қатысам. Тіпті TikTok-тағы челлендждерден де мықты болды ғой, деймін, ә? Да. Бірақ кейбіреулері достойны негізі қатысуға. Кейбіреулері осында отқан. Е, осында отыр, е. Үздік челлендж номинациясының жеңімпазы бір ауыздан. Құрметті достар, біздің ойымызша әрине Райм Двигаться. Құрметті достар, шынымен де тіпті тек қана Қазақстан емес, бүкіл СНГ билеп кеткен, челлендж жасап кеткен Двигаться әні тамаша, е? Мен мойындау керек. Жарайсың, Райм. Микрофонға бір-екі ауыз сөз айтып жіберсең, бұл челлендж қайдан шықты? Жалпы білуімізше, бұл ән бір екі жыл бұрын шыққан дүние, е? Иә. Сонда екі жылдан кейін негізі альбом шыққан екі жыл бұрын, О2 деген, О2, оттегі деген. Аха, білеміз ғой, иә. Иә, сол альбомның ішіндегі бар трек. Содан кейін екі жылдан кейін сондай мана движениемен челлендж шығып кетті. Сосын мана андай уже Артур андай жасады. Бірінші Артур жасады ма? Бірінші. Кім бірінші? Бір қырғыздың боксер жігіті тренировкада жасап жатады мана движениесін. Жаңағы өте күрделі движениені. Сосын дальше кетеді блогерлар, потом Артур жасайды, в общем, содан кейін. Артурдан кетті ғой демек, е? Жоқ, қойшы, олар айтпай қойсын, бізден кетті. Сені көтеріп алайық деп отырмық қой, мынаяқты кәдімгідей елеулі елесің. Бәрін біз бастадық деп айта береді, су. Так, Артур, негізі сенен басталды ғой бәрі, иә? Иә, қырғыздың боксерінен басталды, солай басталды. Құрметті қырғыздың боксері, рахмет. Сен красавчиксің, негізі сенің арқаңда міне Райм осындай керемет премияға ие болып отыр. Сондықтан құрметті достар, жылдың үздік челленджі статуэтканы сізге берсек. Салтанатты түрде ұсынайық. Бұл статуэтка жалпы менің емес, Didi Records-тың статуэткасы. Себебі бұл жерде тек қана кетіп қалды Райым мен емес, Didi Records және де Кали Мико деген ассалаумалейкум деген челленджмен тоже бүкіл мирді барлығына біздің ассалаумалейкум деп көрсетіп, барлығында челлендж болып кеткен. Сондықтан да бұл статуэткен Didi Records ол Кали Мико арнаймыз. Мақұл. Didi Records жасасын, достар. Ендеше, достар, сахнада Райм Двигаться. Двигаться әні. Тұрып билесеңіздер болады. А, Артур, мынан. А, сен қасында тұрып билейін деп жатсың ба? Ой, давай, молодец. Импровизацияға мықты екенсің. Эй. Yeah.
достар, осы бағдарламаның түсірілуіне атсалысқаны үшін НТК арнасына алғысымыз шексіз. Иә. НТК арнасы, рахмет. Келесі номинацияға көшейік. Жыл келбеті номинациясы. Сонымен жыл келбеті номинациясында. Не деген сұмдық, но маскының өзі ішінде залдады. Бірде бір аптекада маска жоқ. Швейлерінің өзі құттақандай маскын, матаның өзі ішінде тұрады. Болмайды ғой деген. Сол үшін мың теңге мына масканы алып тағып отыр. Деген кәдімгі екі екшердегі, екі төрт екшердегі. Қалыңға ойдемін, мына амбар, мына Это я нанесла. Я очень хочу в школу. Я не хочу дома учиться. Мне мама ругает, непонятно объясняет. Я вас соскучился, вы не болеете. Все без тебя не так. Лечу к тебе, словно комета. И даже под дулом пистолета я найду тебя, я найду тебя, я без тебя ты комета, ты просто подойди мне комета, я знаю будет на. Сонымен жыл келбеті. Сонымен құрмет достар. Жыл келбеті номинациясын тапсыруға дәл қазір керемет бір досымыз шақырымыз келіп отыр. Негізі осы роликтердің жалпы позитивті ақпараттың таралуына үлкен себепкер болып жүрген азаматтардың бірі. Қадірмен достар, бұл азаматтың түрін танымасаңыз да, оның еңбегімен менің ойымша барлығыңыз танысыздар. Күнделікті оның еңбегінің нәтижесін көріп отырасыздар. Соның арқасында әлемде не болып жатқан, елімізде қандай өзекті мәселелер орын алып жатқанын біліп отырасыздар. Сондықтан, құрметті достар, бір жағынан бұл эксклюзив. Қарсы алыңыздар! ZTB.KZ ақпараттық порталының жетекшісі, әрі негізін қалаушысы Марғұлан Тұрсын! Марғұлан Тұрсын, мынаға шығып тұрсын. Ассалаумы ғалейкум, құрметті. Негізі достар, міне Марғұлан деген осы. ZTB.KZ-ке кім жазылған? Бәрі бар. Барлығы дерлік ZTB-ның оқырмандары. Түсінесің ба? Масштабты түсіндіріп жатсың ба? Әрине, енді жазылмаса да бәрі біледі ғой ZTB-ні. Бәрі оқиды. Жоқ, біз ана ресторанды айтып отқан жоқпыз. Жоқ, ресторан білмейміз, ZTB ақпарат порталын біледі ғой. Аха. Демек міне, достар, құрметті көрермендер, ZTB.KZ-тің негізін қалаушысы Марғұлан, міне осы жігіт үлкен еңбек жасап жатыр. Қошеметтеріңіз. Жыл келбеті номинациясының жеңімпазы Әлішер Талғат. Әлішер Төлеген. Әлішер Төлеген. Кел, ортаға тұр, микрофонды. Әлеке, ассалаумалейкум. Қалайсыз? Кәні, қолдап қояқ. Әлішер деген жігітіне осы жаңағы, мынаққа қарайын ба, мынаққа қарайын ба деген. Қайдан келіп отырсыз, Әлеке? Чу Асфагасынан. Қай жақтан? Чудан. Чудан? Чудан. Оху. Нешінші сынып оқисыз? Үшінші. Үшінші сынып. Қандай бағаға оқып жүрсіз? Бес, төрт. Ойлам қалдыңыз ғой. Бес, төрт, үш, екі. Ал жалпы сіз мынаға қарайын ба, мынаға қарайын ба деп нені айттыңыз? Неге олай айттыңыз? Қалай түсірілді ол видео? Яғни тәуелсіздік, яғни соткадык. Микрофонға қаттырақ айтып жіберсеңіз басынан. Тәуелсіздік қарап айтып өтіп, сенге мамам соткаға қарап айтты. Сосын? Сенге анаған қарай ма, мынаған қарай ма деп айтты. Ничего себе, мен кім сендерге? Таблицаны жаттап қойып бедің негізі? Чуда таны ма сені? Көшеде сен емес па деп айта ма? А жалпы осы видеоны көргендер саған не деп айтты?
сен емес, анағыңға кесме, мынағыңға кесме. Кейбіреу. Иә. Сүретке түсе көрмедім. Вау, сүретке түседі екен, мінекей жұлдыз. Жалпы онлайн сабақ қиын ба негізі? Жоқ. А? Жоқ, жалпы қайсысы ұнайды? Мектепке барып сабақ оқығаны ұнай ма, әлде үйде отырып онлайн оқығаны ұнай ма? Мектепке. Мектепке барып? Сағындың ба мектепті? Мына жерде ағаларың айтсаң болады, ағалар мектепке барайықшы деп. Да, да, турадағы. Тура экранға қарап. Ағалар тестіз, мектепке барайықты сағындық қой. Иә, а. Бәрекелді. Ендеше, Әлшер, мінекей Мәкеңнің, Мәкен құрғол кеп тұрған жоқ негізі. Иә. Мінекей Әлішер өзі сабақты оқиды екен. Кішкене қиналып жүрсе де, демек қиналып, әйтеуір ақыр соңында жылап жүріп, әйтеуір білім алып жүрген жігіт барлығымызға үлгі. Дұрыс, білім алу керек, білімге талпыну керек. Сондықтан Мәкеңнің шағын сыйлығы бар. Ол қандай сыйлық? Енді менің атынан енді бұл пандемияның аяғы алыс емес сияқты әлі. Сол үшін бауырыма менен бір планшет. Әлеуметтік желіде көп отырма, бауырым, сабағыңды оқы, бірақ кешкісін ЗТБ-ін оқып отыр. Әлеке, енді мінекей, аняқа қарайын ба, мінеқа қарайын ба демейсің, именно мынаған қарап отырасың. Қошеметтеріңіз Әлішер Төлеген. Иә. Мінекей, мына премия, міне, қайсын, Мынаны ұстайын ба, мынаны ұстайын ба? Гүл алам ба, премияның тоңжы қалам ба? Гүлін мен мамасына апарып берейін. Мамасына апарып бересің ғой, е? Ендіше, Әлішер, қандай сезімдесің? Мощн. Мощн. Шуға сәлем айта аласың класстастарыңа. Ана камераға қарап. Чу асфарасы, менен сәлем. Еее! Мынаны ұстай тұрайын. Жақсы көретін апайың бар ма, мұғалімің кім? Әгіне тәті, менен сәуем сізге. Ә, деші. Менде бар, сізде жоқ. Таблицаның өзін жатты. Жалпы Қазақстанға тілегің бар ма? 2021 жылы. Ең аман болсын. О! Бәрекелді, Әлішер Төлеген қызық премия егері жол келбеті номинациясында. Әге, планшет саған. Премия саған Гүл мамаңа. Рахмет, орныңа бар, жайға сөйлесең болады. Марғұлан тұрсын, ZTB.KZ. Рахмет, Марғұлан. Премия ұсынатындан барлығы осылай сыйлықпен келсе ғой. Керемет ән, осы жылдың ең керемет әдемі хиттерінің бірі, Айқынның орындауында «Сенші маған». Қарсы алыңыздар! Айдай жүзін көрінгін деп күн шығатын
Сомен қазірмен достар, бүгінгі кештің ең негізгі номинациясына келіп жеттік. 2020 жылы біздің ең негізгі номинация «Жыл адамы» немесе «Жыл персонасы» деп аталады. Бұл номинацияда біз варианттарды қарастырмауды жөн көрдік. Дәл қазір, құрметті достар, сахнаға шыққан кезде барлығын өздеріңіз түсінетін боласыздар. Ендеше, құрметті достар, дәл қазір «Жыл адамы» премиясын ұсыну үшін сахнаға еліміздегі ең бір қиын жұмыстарды атқарып жүрген, елімізге пайдасы өте зор. Осы кісілердің арқасында көп нәрсе жүзеге асты, қиын сәттерде көмек ретінде келіп жүрді. Сонымен, құрметті достар, қарсы алыңыздар, «Жыл адамы»! Рахмет. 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 Астықтай әкетсін. Жеткізу саласының мамандарына қошемет кәні қошеметтеп қойық. Біраз жерде жыртығымызды жамап жүрді. Және де біздің ойымызша қызық премия ұжымының, бас продакшн ұжымының бір ауыздан келген шешімі. Осы жылы «Жыл адамы», «Жыл персонасы» ол әрине біздің елдің нағыз қаһармандары, ол бүкіл дәрігерлер қауымы. Бүкіл медицина саласының қызметкерлері. Мынау сіздердің премиялар. Бөліп жарып, біреуге ұсынуды дұрыс емес деп есептедік те, осы премияны Қазақстандағы барлық медицина саласының қызметкерлеріне арнаймыз. Сіздерге көп рахмет, құрметті медицина саласының қызметкерлері. Орнымыздан тұрып, құрмет достар, медицина саласының қызметкерлеріне рахметімізді шапалақпен білдірсек. Мына қошемет, мына премия, бұның барлығы сіздер үшін. «Жыл персонасы», «Жыл адамы», «Жыл қаһарманы» ол әрине еліміздегі қарапайым дәрігерлер. Рахмет сіздерге. Ендеше, құрмет достар, осындай керемет нотада қызық премия өз мәресіне жетті. Биылғы қызық премия. Келесі жылы көрер қызық көп болсын. Келесі жылы қызықтарға толы болсын. МТК арнасында қызық премия. Марат Оралғазин, Мырзабек Еркебұлан, Бас Продакшн арнайы сіздер үшін. Рахмет барлықтарыңызға, құрметті достар. Қызық премия. Жалпы көңілден шықты ма, құрметті достар, көңілден шықты ма? Қолдан келгенше, келесі жылы бұдан да қызық болады деген сендеміз. Барлықтарыңызға рахмет.